2021 жылы 700-ден астам ақмолалық спортшы түрлі жарыстарда топ жарды. Облыс атлеттері 275 алтын, 200-ден аса күміш және 265 қола медаль еншіледі. Спортшылардың алды әлем чемпионатының шыңын бағындырса, енді бірі елшілік додаларда жеңіске жетті. Өңірдегі тілшіміз Дамир Берікұлы тарқатады. Сыйыр жылы қанжығасын майланған спортшылардың бірі Теміртас Жүсіпов. Бұған дейін 5 дүркін ел чемпионы болған боксшы 33 жасында алғаш рет әлем чемпион атанды. Оның Сербиядағы жеңісіне бүкіл дүние жүзі куә. Ал мұндай жетістік Ақмола облысының бокс тарихында тұңғыш рет тіркелді. Бұл әлем чемпионатына мен өте тыңғылықты дайындалдым. Сөйтіп арман мақсатыма табанды күрестің арқасында жеттім. Маған сенім білдіріп мені қолдаған барша қазақстандықтарға алғысым зор. Қазір менде аздаған үзіліс. Әрі қарай не боларын әзірге нақты айта алмаймын. Бәрін өз уақытында көре жатармыз. 2021 жылы жерлесіміз Давид Дегтяревті параолимпиада ойындарында алтыннан алқа тағынып, облыстың ғана емес, бүкіл еліміздің абыройын асқақтатты. Мәртебемізді асырған жігерлі спортшыға облыс орталығына 3 бөлмелі пәтер беріліп, темір тұлпар тарту етілді. На этом наши успехи не заканчиваются. Бірақ біздің жетістіктер мұнымен бітпейді. Мәселен, боксшы қызымыз Дина Жоламан Азия чемпионатанса, ауыр атлетикадан Карина Құзғанбаева күміс медальға ие болды. Ал 16 жастағы садақшы Андрей Тютюн халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанды. Біздің ардагер спортшыларымызда жастардан қалысар емес. Мәселен, жақында өткен Қазақстан чемпионатында олар жүлделі орындар алды. Аймақта қысқы спортта жақсы дамып келеді. Аудандарда жыл сайын шаңғышылар жарысын ұйымдастыру дәстүрге айналған. Бұл үрдістің нәтижесі де жаман емес. Мәселен, жуырда ғана Алматыда өткен қысқы спартакиадада ақмолалықтар жалпы командалық есепте 3-ші орынға табан тіреді. Сейчас основной задачей на 22-й год. Қазір 2022 жылға жоспарланған негізгі міндет ақпан айында Қытайдың Бейжің қаласында өтетін қысқы олимпиадаға лицензия алу. Одан 6 шаңғышымыз үмітті және тағы бір спортшымыз параолимпиадаға баруға дайындалып жатыр. Одан кейінгі жазғы Азия ойындарына әзірлікті пысықтау қажет. Облыстық спорт басқармасының мәліметінше 2021 жылы 40 шақты спорт нысаны ашылыпты. Жалпы қазір аймақта 2500-нан аса дене шынықтыру орны бар. Ал оларда 260 мыңнан астам ақмолалық спортпен айналысады. Бұл өңір тұрғындарының 35,7%. Осылайша бүгінде Ақмола облысы спортпен шұғылдану жөнінен республикада батыс аймақтардан кейін 3-ші орында тұр. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.